Қазақстан Республикасының көлік министрі Марат Қарабаев Шымкент қаласының тұрғындарымен кездесті. Жиын барысында ведомство басшысы өткен жылы халықпен кездесуде көтерілген мәселелердің орындалу барысы туралы айтты. Жиынға көлік министрі жарты сағат кешігіп келді. Халықпен кездесу белгіленген уақытта басталмай тұрғындардың ашуын туғызды. Ведомство басшысы мұның өзіндік себебі барын айтып, алдымен жиналғандардан кешірім сұрады. Таңертең Түркістан қаласында сол қала тұрғындары, облыс тұрғындарымен бірге кездесу өткіздік, одан соң бірнеше нысандар талқыладық, одан соң осы жаққа жол тартып келдік. Жолдың мәселесіне байланысты оның арасында қала кіреберісте әуежайдың жағдайы бар, сондықтан шамалы кеш қалдық, оған басында кешігіп тұрайық. Кездесу еркін форматта ұйымдастырылды. Баяндамасыз, ешқандай есепсіз өтті. Әдегеннен сұрақ-жауаппен басталған жиынға халық белсенді қатысты. Ардагер автокөлік маманы салада атқарылып жатқан жұмыстарға қатысты сынын айтты. Жалпы Қазақстан бойынша шамамен 155 тасымалдаушы кәсіпорын бар. Соның 140-ын мен өз көзіммен көріп, өз аяғыммен жүріп, өз қолыммен ұстап зерттеген болатын. Онда не зерттедік біз? Олардың материалдық техникалық базаларын, оның деңгейін, қандай жаңағы цехтар бар, қандай оборудованиесі бар, станоктар бар. Сіз қазір кесіңіз сөзіңіз бар енді, қала ішіндегі маршруттарды айтып тұрсыз ғой. Иә, қала жақсы. Сонан кейін мамандар, олардың деңгейі, тәжірибесі, жұмыс істейтін қабілеті, контроль механизм, медиктердің жұмыстарын тексереміз. Жұмыс сапарымен келген көлік министрі Марат Қарабаев қоғамдық көлік саласында реформалардың жүзеге асып жатқанын, сәйкесінше елімізде автобус паркі жаңарғанын жеткізді. Қоғамдық көлік қызметімен айналысатын компанияларға берілетін мемлекеттік субсидия көлемі 280 миллиард теңгеге жеткенін айтты. 10500 көлік болатын болса, республика бойынша бір жылдың ішінде былтыр 2600 жаңа көлік сатып алынды. Биыл тағы да 2000. Біз солардың тозу деңгейін, ал тозу деңгейін сіз маңайда жақсы білесіз, 7 жылдан көп қолданыста болған автобустардың бізде 72% тозған еді. Биыл 33% төмендетіп отырмыз. Осы ма? Сонда жаман болған? Елдің жаңа автобус алған ма? Мен сондықтан сіздің талпы алып, жалпыланы бәрі қылап жатыр дегенде білдіріп келіспеймін. Жиында министрге ұсыныс айтқан азаматтар да болды. Шымкент қалалық жолаушылар тасымалдау қауымдастығының төрағасы лизингпен алынған қоғамдық көліктерге дизельмен жүруге рұқсат беруі сұрады. Оған себеп қаладағы автогаз тапшылығы дейді. Сонымен бірге автобус жүргізушілерінің де мәселесін көтерді. Біздің Шымкент қаласында орта жалақымызды 350-380 мың тұр. Құдай қаласа ертең жаңа жылдан бастап біздің айлығымыз 590 мыңға дейін өседі деп отыр. Сондықтан мен ойлап отырмын, ертең біздің ауылдағы жігіттер, Алматы мен Астанада жұмыста жігіттер біздің ауылға қайтып келеді. Бүгінгі таңда біздің қалада 4-5 Т категорияға келісілген. Ол барлық жерде келісілген. Ол мәселе мен ойлаймын, ол ертең декабрьдің аяғына бастап шешіледі. Кездесуде Марат Қарабаев өңірде жол көлік саласында атқарылып жатқан жұмыстарға оң бағасын берді. Құрылысы аяқталуға таяу жаңа әуежай терминалына әкімдік тарапынан автотұрақты абаттандыру, кірме жол салу және инженерлік желілер жүргізу жұмыстары толық орындалғанын жеткізді. Жиында айтылған барлығы өтініш бақылауға алынып, министрліктің жауапты қызметкерлеріне тапсырма берілді. Күнтуарымбек, Рулан Рүстемов, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.